Испания жерінде өтіп жатқан Вуэльта Испания веложарысының 11-ші кезеңі өз мәресіне жетті. Осы кезең аяқталысымен Астана командасының капитаны Винченцо Нибали жалпы есепте үздік атанды. 38 шақырымнан құралған жекелей сайыс жолында швейцариялық шабандоз Радио Шак командасының өкілі Фабиан Канчелара мәре сызығын бірінші кесті. Екінші орын Омега Фарма командасының спортшысы неміс Тони Мартинге бұйырды. Үздік үштікті итальяндық Доминика Пацавива түйіндеді. Төртінші орында Винченцо Нибали.